Ихнее такое укрытие страшное такое. Наши победили паразитов. Внимание! Говорит Москва. Сегодня в 4 часа утра началась Великая Отечественная война. Боқаев Бейсен Рахметұлымын, атабам. Туған жылым 1923 жыл, әрмей қатарына 1942 жыл шақырылдым. Мен әрмейге шақырылғанда 18 жасым толып 4 ай болды, 18-ден 4 ай. Соғыс майданына қатысқан жеріміз 44 жылы, мана Яссы Кишиневский наступательный операцияға қатынастық. Мана Румыния, Молдавия, сол мемлекеттерді босатуға қатынастық қой жерде. 1925 жыл туған Маңғыстау Гөрев ауданы Сенек Сұмса деген жерде туыппын. Еле Отан соғыс уақытында Каспийдің жағасында Қарабұғаз деген болды. Қарабұғаз қаласынан Отан соғысына кеттім. 1942 жылы. Ольга Платоновна, фамилия Зареняк. Мой город, я родилась на Белоруссии, в Брестской области. Война началась, мне было только 14 лет. Война началась 22 июня, а мне 14 июля только исполнилось 14 лет. Партизанила на Белоруссии. Там, знаете, вся Белоруссия в лесах. Шекарашымын қазақша, орысша погранвойскінің составындағы адам. 7 жыл погранвойскінің составында болдым мен. Освобождение Молдавия, Румыния, соердің территориясының қатынастым. 1944 жылы 20 августта наступательный операция басталды. Сол бұлайынша барлық тарихта айтылады. Яссы Кишиневский наступательный операция деп айтады. Сонан сөйірді немісті қудық қой ызғытып ағырады. Соғыста шақырдып, Украинаның қаласы, Орта Азияның орталық қаласы Өзбекстандыға шақыртылып, Бұхара деген қала, орысша Крепс дейді. Сөргі сборда болып, сонан екінші Украинаның қаласы Харков деген қаладан барып, Отан соғысына қатыстым. Украина жерінен, Согеттенен бол кеттім, батысқа қарай. Украина, Белоруссия, Польша, Бессарабия, Румыния деген жерлеріміз немістерді қуып, Днепр өзенінің бойларында жарақатты болдым. Аспаннан жарылады снаряд, жарылып басымнан жарақатты болдым. Там очень много было партизан, очень много. Мы действовали очень хорошо. Связной, очень тяжело, опасно. Знаете, дают задание, надо все узнать, надо все просмотреть, надо все доложить. И вот до конца войны я продолжала это все. 22-ші погранполк бұрын Сталинабад еді, қазір Душанбе ғой. Сөйерде формировать етіліп, 2000 жарым ба, 2000-ның үстінде личный состав формировать етіліп 44 жылы. Сонан сол соғыстың болып атын жол жаңағы айтқан жер Днестр өзені, соған бардық. Сол командиріміз полковник Ашахаманов деген бол, начальник командир замполиті подполковник Александров бол, сосын жаңағы батальонның комиссары капитан Половик деп, өзіміздің прямой начальник заставымыз Радченко. Главный командующий Жуков деген генерал болды. Командир полк Загородский деген подполковник, жаяу әскери пехота 3-ші батальонда болдым, 3-ші рота. Ол уақыттарда біздің армиямыз
немістерді нағыз қуған уақытқа күшейіп. Немісті Украинада Днепр өзенінде көрдім. Қуып, итеріп тептік. Соғатчана немістерді қуып, Берлинге балтықты қойылды. Соғатчаннан батысқа Берлинск, екінші Украинский фронт. Прут деген Румынияның өзенінде немістің бір полкын ұстап қамап, Трепени полкқа тапсырды шастымыз. Менің шастымның нөмірі 1010 строковой полк пехота, жаяу әскер. Мамандығым пулеметчик РФД, ППШ автомат. Была отважна, не боялась ничего, смелая была, а такая всегда ходила не расчесанная и грязная, чтобы на меня внимания не обращали, потому что мы ж жили под немецкой властью, оккупированные были, кругом немцы были. Старалась, вот как-то Бог меня сохранил, живая осталась. Одан соғысы 1945 2 майда Берлинді алдым ғой. Берлинді освобождать еттік. Берлин қаласын алғанда мен 20 жастам равыны. Берлинге кіріп, Рейхстаг туын Қошқарбаев па, тағырып туттықты. Орден медалдар берді, үлкен адамдарды босатты. Дали мне орден за отвагу. 60 лет. А партизанам сразу не дают награды. Потому что в лесу нету завода, чтобы вырабатывал медали, там, награду. А партизан награждали после войны. Екі рет ауыр жаралы болдым. Біреу бастан бірінші рет жоғардан жарылатын снаряд болды, шарапнел дейді. Осколочный, сол жақ құлағымы құлақша кетеді дейді. Сол жақ құлағымы естімейді, контужена. Шекараны біздің тапсырмамыз былай болды ғой. Передовойлар кеткенде біз бұрынғы Совет үкіметінің шекарасы бар ғой. Румыния, Прут өзенде несі. Сол барлық шекараны жаптық қой. Стоял мужчина, потом подошел ко мне и говорит: у меня вот этот маленький пакет, ты отнесешь по адресу? Я говорю: отнесу. Пошла, там женщина меня приняла, расспросила меня, с кем я живу. Я рассказала, что мы живем сироты, с папой живем, все. Вот. И потом ее муж оказался командиром. Вот, и меня пригласили и сказал: ты умеешь молчать? Я говорю: конечно, скажете. Они меня научили, чтобы я никому ничего не рассказывала, чтобы ни с кем таким не дружила, чтобы все привели меня вот тут. И пошло дело. Ходила, задание надо было, что я исполнила, что я увидела там, что как все. Я должна была на явочную квартиру идти и отдать. Ну там у нас было условлено то цифры, то буквы, то там, а там встречал меня один старенький дедушка. Я иду и оглядываюсь, чтобы за мной кто идет и не идет. Если не идет кто-то, я тут тапок поправляет, там все, пока перейдут, тогда я иду и не останавливаясь ему говорю свое задание, я все говорю и пошла дальше. Не останавливаюсь, только приостанавливаю ход и пошла дальше. Командир наш попал в облаву, но в эту ночь он не был дома, он был на явочной квартире. Ему надо было сводки передавать. Когда он вышел из явочной квартиры, ему уже его встретили и сказали: не иди, там немцы окружили твою квартиру. Он забежал к одной бабушке, спрятался в ящике, там, где куры сидели ночью.
спрятался. Та бабка расплакалась и говорит, меня спалят и повесят. Уходи отсюда. Он говорит, я не уйду. Иди по такому адресу. Там девочка есть, она меня выведет, больше никто. Никому ничего не рассказывай. Вот она пришла к нам после обеда, а я говорю, ну сейчас-то я не пойду. Идем, кругом немцы с собаками. Город заполнит, мы ж 120 километров от Бреста жили, рядом немецкая граница. Куда? Когда солнце зашло, уже все, я взяла плащ, платок и пошла там другими переулками, все, чтобы незаметно было по улице, я по центральной не шла. Переодела его, платком завязала, все, уже темно. Я говорю, теперь я буду идти впереди, вы сзади. Если что, я буду кашлять или свистеть или что-то такое, буду предупреждать. И так я его переулками, огородами, чужими дворами вывела за город. А его уже ждали, уже в явочной квартире уже знали, что облава на него, и уже передали там партизанам в лес, передали, что его уже окружили. Он пошел и все. Остался живой. Міне бір солдатқа түскен сүгірет, міне. Мынау өзбек Самарқандікі, мынау орыс Квашин Қырғызстандікі, мынау мен. 2000 жылы беріде Астанаға мен 4 рет парадқа бардым. Мынау осы жерде военный форма тіктірген бізге, міне. 2000 жылы апрель айында тіктіріп, міне военный форма тіктірген. Парадқа бару. Мынау міне әкелерімнің сүгіреті, міне. Мынау мен өзімнің сүгіретім. Мынау жаңағы сүгіретіне өзбек, орыс, мен. Очень хорошая книга. Ваша Такой любимая? он умница. Вот, прочитала все. Очень хорошая книга. Ну, я вообще книги люблю больше такие, можно сказать, ну, наподобие Атабая. Люблю государственные книги, такие все. Я фантазии не читаю, я не люблю это. Я люблю такое, что-то толковое. Келешекте балашақ жастарымыз ылым алып, оқу алып, үлкен жетістіктерге жетіп, бақытты болса болды ғой, сол бақытты болсын, соғыс болмасын, халық, Қазақстанда тұратын халық достық, бірге дос болып тұрсын, ауызбіршілігі мықты болып тұрсын. Чтобы учились хорошо, не делали глупостей, чтобы были нормальными людьми. Мамандық алыңдар, зауытқа, өндіріске, шақтыға істеңдер. Әке-шешеге қайырымды болың, жастар. Балдыр оқысын, мамандығын алсын, әке-шешеге қайырымды болсын. Сау болың, жастар, балдарым аман болың, жақсы оқың. Мамандық алыңдар, зауытқа, өндіріске, шақтыға істеңдер. Аман өсіп, оқып, мамандықтарыңды алыңдар жастар, аман болың. Әке-шешеге қайырымды болың. Біздің тілегіміз солай.